Мәжіліс депутаты Ринат Заитовқа Ақсуат халқы көлік мінгізді. Бұл туралы белгілі меценат, кәсіпкер Дулат Тастеке әлеуметтік желідегі жеке парақшасында жариялады. Асыл бесік Ақсуат спорт және өнер фестивалінде Ақсуат жұрты Арда ұлға құрмет көрсетіп, астына көлік мінгізді, делінген жазбада. Депутатқа көлік сыйлауға жиналған халықтың қарасы көп. Кәсіпкер жариялаған видеодан Заитовтың қолын ұстаймын дегендердің таласын байқаймыз. Ал көлікке ие болғаннан кейін Ринат Заитов халыққа костюм лақтырып, басын изеп, алғысын білдірді. Журналист Гүлбану Әниятқызы желідегі парақшасына этика бойынша депутатқа сыйлық алуға болмайтынын жазған. Ақсуат жұрты мәжіліс депутаты Ринат Заитовқа көлік сыйлапты. Ақын емес пе? Эмоцияға беріліп, қалтасындағы барын халыққа шашып жатыр. Тіпті пиджагына дейін шешіп берді. Ал журналистер этика бойынша депутатқа сыйлық алуға болмайды деп жатыр. Ринат 7 күннің ішінде көлікті сатып, ақшасын бюджетке құюы керек екен, деп жазды журналист.